Ну что, друзья, добрый день. Это Найза Жекпе-Жек. Уже не раз говорилось о том, что это новый формат, это новый шанс для начинающих бойцов, чтобы получить профессиональный контракт с Найза. И вот первые претенденты — Кажмухан Миржанула и Дамир Ниязбеков. Ниязбеков более возрастной, причем молодым уже его точно не назвать. Ему за 30 и совсем юный его оппонент. При этом очень неплохо свои качества уже успел проявить Миржанул. С коленом влетает на близкую. Перевод от Дамира Ниязбекова. Волевой. Успел разобраться с Альмхосом до этого. И с одним из перспективных, с одним из тех бойцов, которого, можно сказать, Найза вела на протяжении долгого времени. Случилось это на его родине в Семее, на его малой родине. Теперь уже Дамир, пытая свое счастье, приезжает в Алмата. Треугольник, да? Попытка выйти, по крайней мере, от Миржанула. Нужно как-то закинуть ногу дальше. Пока это скорее похоже больше на блокировку. Дважды искал возможность для болевого Миржанула. Пробивает по корпусу Ниязбеков. В позиции сверху находится он. Закрывает гард Миржанула. Ну что, вот теперь уже может чуть отодвинуть соперника. Пытается засунуть ноги. Ниязбеков сталкивается с неплохой оппозицией. Это хороший грэплер, хорошего уровня для Казахстана. Но при этом в ударке у Дамира, ну, не то чтобы много пробилов, ну, не лучшим образом себя там проявляет. А теперь охотится за рукой. Рычаг пода локтя Миржанула. Блокирует. 20 секунд у него для проведения своей атаки. Должен подсказать ему угол. Что делать теперь? Он пытается как-то растягивать соперника. Опять, но, по-моему, момент упущен. И это значит, что, скорее всего, доживут до второго отрезка уже соперники. И все равно, первая пятиминутка, по-моему, за Кажмуканом Миржанула. Весьма перспективные локти. Жесткие полетели в его исполнении.
Да, первый раунд позади. 19 лет его рекорд 1-0. Напомню, что этот бой проходит в полулегкой весовой категории. Миржанов буквально отползает в свой угол. Юный. Ну и посмотрим, кому хватит функционала просто-напросто на дистанции. Бойцы готовы. Второй раунд. Бросай. Колено где? Надо бежать. Ногами помнишь? Дамир, вот хорош, Дамир. Вот, болевой, биркама. Шутак. Шке басқа. Дамир, берме, шығар басты. Екінші рет шығар. Түспе оған қайт. Басты шығар, Дамир, басты шығар. Оған жатпа, оған жатпа. Оған жатпа, Дамир. Қарсыластың мойнын төмен қарай басты. Оған жатпа, шыт. Бұл Ниязбек үшін Керек, Дамир, шығу керек. Сұлтаян шат. Сілемізді көтеріп атастау болса. Тәжірибе бар. Вот, әдемі. Сол кластарға жоспар екінші Но тут вообще, по-моему, не про тактику, здесь уже просто о каких-то волевых, морально волевых навыках речь идет, потому что Ниязбеков наваливает, продолжает забивать соперника. И Миржанову, который пытался до этого 3 или 4 раза выйти на прием, сталкивается с соперником, который просто не дается ему. 1,5 минуты до конца второго раунда. Зашел за спину уже Ниязбеков. Нужно закрыть рюкзачок и дальше, конечно, попытаться выйти на удушающий, к примеру. Совсем иной пример.
И тут отдает. Дальше борьба за позицию. Не очень понятно, что в конце концов задумывает Ниязбеков. Блокирует у сетки соперника, забирает ноги. Минута до конца. Но одно можно сказать точно. Кажмукан Миржанұлы перспективный боец. Серия хаотичных движений, где-то отсутствие понимания, наверное, к чему ты там стремишься. Но это здесь инициатором-то выступает Ниязбеков. Не очень ясно, что для него становится главным мотивом вот в таких завязках. Миржанұл продолжает бить по внешней стороны бедра, там уже и коленом. И все-таки сбрасывает соперника. Миржанұлы, попытка уже набрать очки для того, чтобы забрать таки второй раунд. По-моему, ни у того, ни у другого не осталось сил для какого-то нокаутирующего удара. Если Миржанұл намекал до этого, бросаясь вперед, то Ниязбеков уже, как кажется, выдохся. Колено. Ну что, вторая пятиминутка также завершена. Найзажик Пижек. Часто такое случается, что в боях начинающих спортсменов случаются быстрые финиши. Соперники летят вперед. Но нет, не здесь. Миржанұл и Ниязбеков готовы к долгой разборке. Причем здесь инициатива переходила от одного к другому. Несколько попыток выйти на прием. Вот Миржанұл, все они были парированы. Ну и в какой-то момент Ниязбеков взял на себя роль лидера в этой схватке. Иә, шындығында біз осы екі жауынгердің арасында, әсіресе найза жекпе-жек форматы бойынша өтіп жатқан айқастардың басым көпшілігі бұған дейін бірінші раундтан аспайтын. Әрі кетсе екінші раунд бізге қазір құшақтасты екі жауынгер. Иә, құрмет әрқашанда бірінші орында Қажымқан Миржанұлы және Дамир Ниязбеков. Енді қандай тосынсый жасайды бізге. Миржанұлы алаң ортасында алғашқы жақсы бір соққысын жұмсады. Бірақ Ниязбеков осындай басын бұғып барып ұратын соққылары жақсы Дамирдің. Миржанұлы тосқауылда қойды. Бұған дейінгі дәл екі раунд сюжеті айна қатесіз қазір қайталануда. Дамир Ниязбековтың қысымы Миржанұлы керісінше қорғану арқылы осындай ұруға болатын ұрымтал тұстарды тамаша пайдаланады. Ниязбеков өз дегеніне жетті, қарсыласты жайғастырды, партерге енді. Арқа тұсына қарай шабуылдап көре ме? Жоқ. Қарсыласының екі аяғын жерге тигізбестен, яғни оған тепе-теңдік сақтауға мүмкіндік бермеу басты ойы. Әрине енді екі жауынгерден қазір физикалық күш-қуаттың нағыз бір сарқыла бастаған шағы. Дәл қазір ерік жігермен айқасқа көшті екі жауынгер. Миржанұлы бір өзгеріс жасай бастаған сыңайлы. Осыған дейінгі екі раундта өз тактикасын аздаған бір өзгеріс жасады. Енді қарсыластың арқа тұсына өтуге мүмкіндік Миржанұлы үшін. Дамир Ниязбеков әзірге соққыны тамаша көтере алатындығын тағы бір дәлелдеп бізді тәнті етуде. Құлақ тұсы қанай бастаған сыңайлы. Миржанұлы енді барлығы өте жақсы деңгейде. Қазір енді қылқындыру әдісіне жол ашылды. Қажымқан Миржанұлы дегенде жете алады ма? Әлде Дамир Ниязбеков тағы да төзімділік танытып, тағы бір сенсация жасауға осы қалған минутта мүмкіндігі бар ма? Міне, нағыз бір қарасаңыздар, мынау партерде де жайғасып алып
кейбір айқастар аса бір қызықсыздау болып көрінеді ғой жанкүйер жұртта. Ал мына белдесу шындығында партерде де өте бір қызықты әрі тартысты өтіп жатыр. Да, каждый раз находит какой-то люфт Дамир Ниязбеков и во второй раз подряд выходит из удушающего захвата, выбирается вновь за спиной Миржанулов, в третий раз растягивает соперника, но в этот раз, по-моему, плотно берется. Ниязбеков успевает перестроиться, а вот здесь еще один заход от Миржанула. Ниязбеков. Сколько раз говорилось, что этот парень волевой. Терпит даже сейчас. Минута 40 до конца. Пятый заход от Миржанула. И ведь самое главное, продолжает и продолжает он давить за спиной у оппонента. Может, пора как-то разнообразить. В конце концов, ход поединка, да, набрасывает вовремя удары Миржанула. Опять меняют позицию бойцы. И, видимо, все 3 раунда продлится первый поединок в рамках этого турнира. Найза Жекпе-Жек забивает соперника Миржанула. Ниязбеков. Но все равно это... Принимает он удары, но при этом пассивной защитой это не назвать. Что ж, локоть от Миржанула. Опять Ниязбеков. Еще один заход. Ну, ненужный урон принимает Дамир. Просто есть цель. Как минимум, не постучать не сдастся. Сомневаюсь, наверное, что в 30 лет такие большие перспективы могут быть у Дамира Ниязбекова в ММА. Но это ведь вызов для самого себя. А вот Миржанул, которому 19, преследует вполне понятные цели. Найза — это большой шанс для него. Блокирует правую руку Ниязбеков опять. Ну что, 3,5 минуты он терпит. 3,5 минуты он выжидает. И по итогу, как по мне, победа должна быть для Кажимукана Миржанула. Все-таки сегодня он был поактивней и нанес больше акцентированных ударов. Бұл тұста қазір Дидар бір позициясын күшейтетін ұпай. Енді бірақ алып қосқым келіп отырған нәрсе Дамир Ниязбековтың жекпе-жегін мен тағы да көргім келіп жатыр. Яғни Найза жекпе-жек форматынан бөлек осы алдағы Найза турнирлері аясында бұл азаматты меніңше өзімен бір жақсы деңгейлес қазақстандық бәлкім шетелдік қарсыласпен шығарса, бұл азамат әлі де біраз таң қалдыра алады деп ойлаймын. Да, ну еще и кроме того, Дамир — это большое испытание для вот таких молодых ребят, как Кажимукан Миржанул. Что ж, послушаем решение. Құрметті ғалымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыз шешіммен жеңіске жеткен алаңның көкбұрышы Кажимукан Миржанұлы!